Ana ondansın nemseler kelgendensin ablава эттилер. Ablава эткен вакытта акамны аблаумынан тытып алып кеттилер. У вакытта у 16 жашында, 15 жашында меди. Таңда келдилер акыйкаттан да. Келип капыны кактылар, караңгы эди. Сын окуды, мына буйрыгыны окуды, татамдар рус тилин жакшы биледилер. Дыңда аптырып эштесин анам деди. Немсеге кол тутканыңыз үчүн сизлерни сүрөйчекмиз. 15 дакка срок беремиз, сонун ичинде азыр болуңуз деп айта деди. Шуман убакытта эркезге комната жок, бир үйдө айныкса биз эки кере кулак болгон кишилермиз. Мынада эткен миндер болар эди. Белимиз тиемендерге, аягымыз жерде жата, башымыз ястыкта. Сыра ятамыз мындай, бир йорканның астында 3 тане, 4 тане бала. Ана оларны тургызып, кисетип, шырақны жагып, мындай свети жок, башка жок. Тургызга шор, у 15 дакка өттү кетти. Келип машина токтады, машинага жиклетилер, алып кеттилер. Өлі болды, біздің вагонымыздың ішінде болмады, қоңшы вагонда болды. Алып түштілер, анада ерге жатқыздылар. Немен орадылар, немен орамадылар, оны білмеймен оғадарлығыны. Жол жолында шайттырып, оны көмеген етмеген уақыт бермей. Біздің ақырымызға кіріп, қоңшымыз ұн алған. Жолға шыққандан соң бізге де сіздің ұныңыздан алдық, жүріңіз барабар ашайық деп, шу вагонның ішінде бізге де шу қырып, қыздырмаш пішіргеннен берген еді. Біздің сақ қалышымызға Алла ярдам етті. Шынке біз Қырымның өзінде ашлықын шектік. Біз ашлыққа закаленный едік. Мына бұл бізге бек балабан ярдым берді қызым. Біздер бір өмір Қырымда аш болғанымыз, тойып өтмек ашағанымыз жоқ біз Қырымда болғашын. Екі кере құлақ болғанымыз, ішлемеге кіші жоқ. Соның үшін онда барғанда халқылар ашлықтан бек көбісі өлді. Қоранта, қоранта, қорантасынан өлділер. Еркін бір ерде өлім бола еді. Еркін шөкөйде, еркін. Оны жимаға кіші жоқ, тақатлары жоқ. Оны мынадай етіп қазалар, азғана жабалар. Ярындасына қарасаң, қабірлер ашық, шакалдар ашай. Мұндай уақытта Қырымға бір өмір істек бар еді. Ой, бір өмір біздің қалпымызден шыққан жоқ.